Ырысты мынау далама, ағуызын ай төгөт. Көне көздер болмаса, көгөнгөз ұрпақ қайтерек. Саясында бұлбұл сайраған, өркені өсіп жайнаған. Аман болсын бәйтерек. Қош келдіңіздер. Бәрі кетті өмірден, бәрі кетті. Мықтыға да ажалдың әлі жетті. Жынысын бай жарлысын талдамайтын, өлім деген осылай, әділетті депті шығыстың үлкен бір шайыры. Өмір болған жерде өлім болады ағайын. Өлім байдың малын шашатын, кедейдің артын ашатын. Осы бір кезеңде кейбір ішінара байларымыз ежелгі тайпалар сияқты ең байлық қазынасын бірге көмбесе де артына аспа төк шашып жатқаны кімнен жасырамыз? Соларға ереміз деп атты керіп жаяудың таң айырылғандай кедейлердің де кеужірі бұзылып жатыр емес пе бұл күні? Біз бүгін сол өлім жітім жөнелту дәстүрі турасында әңгіме қозғаймыз. Студиямыздың қонағы қарт пенсионер Қабдолла Сапиоллаұлы. Қарсы алыңыздар. Қош келдіңіз аға. Жайғасын. Қалай болып жатыр қазір өлім жітім? Қалай жүріліп жатыр? Біз негізгі өлім жітімді ислам дінінің қағидасы бойынша жүргіземіз. Бірақ та енді осы жоқ жылдардан бері ол ислам дінінің қағидаларымен жүргізуден сырт кейбір ұлттың, қоғамның дамуына жатпайтын осындай бір салт-сананы өзіміз қалыптастырып жүрміз. Ол неде? Ол біздіңше болғанда халықтың тілімен айтқанда кішкене аста төк ысырапшылдық деп айтуға болады. Қазалы үй соғыны сол үйдің басына ең үлкен ауыр қайғы заман ақыр болады деп айтады қазақ. Алайда сол заман ақыр төніп тұрған үйге сол үйдің қайғысына ортақ болып келушілер менің өз көзқарасымда қайғыға ортақ болудан сырт және де сол жерде солар басқалай бір күтілуі, болмаса той-томалаққа келген сияқты кететін жайттар бар. Қарап отырсаңыз, мына жағында қасірет жегіп қан жұтып жоқтық айтып жатқан ел, ал мына жағында қарасаңыз, мал әкеліп, мал сойып, қазан асып жатады. Енді осыны өз көзіңмен қарасаң да, басқа туысқан ұлттың көзімен қарасаң да бір түрлі оғаш сезінеді. Оны қазір халықтың өзі айтып отыр. Ол өлім қалай жасынға барады? Ажал ғой, келеді, адам өледі. Бұл табиғи заңдылық ол кімді сынайды? Мен ана байды алып кетейін, я болмаса кедейді алып кетейін, оның артына ашайын демейді ғой ол. Ол өледі. Табиғи өлу заңдылық. Ол келді, байдың малын шашты. Рас, байлар қолында барлар кішкене өзін көрсеткісі келді ме? Жоқ, өлген адамға құрмет еткісі келді ме? Малын шашып, соны кішкене дастархан жаяды. Ал енді ондай емес, жоқ жітік адамдар не істейді? Олар да сонымен бәсекеге түседі. Кейде өлімнің аяғы решке де барып соғып жатады. Бұрынғы салтымызда сондай еді дейді. Бұрын ұзақтан келеді. Ұзақтан келеді. Ол кезде атпен, көлікпен келеді. Ол кезде хабар айту үшін бір күнге хабаршы жібереді. Ол хабаршы бір күнде барады. Енді хабарға дейін ертеңінде бір күнде келеді. Алыстан қарғашып келеді деңіз. Сондан алыстан келгеннен кейін ол таудың ішінде мақташы болады. Болмаса бір жерде отырған басқа бір семьяларда өлім шыққан кезде оның маңайында көрші болған болмайды ғой. Осы себептен оларға мал сойып тамақ берілген. Енді қазір мындай қарасаңыз, адам өзі кейде ойлап отырып ақылға сыймайтын нәрсе. 10 минут, 5 минут жолдың бәрі жақсы. Хабарласу аспаптары, машина көлік дайын. Келеді. Келгеннен кейін өлімге бет көріскеннен кейін бір жігіттер тұрады. Чай ішіп ал деп шақырып тұрады. Мен сұрадым, екіншідегі чай ішіп ал деп келіп сұраймын. Шөлдеп кетті ғой дейді. Ол шөлдеп кететін шөп шауып орағырып келген жоқ қой. Басқа көмір қазып келген жоқ қой. Өлімге келді. Жарайды, құрметтеп келді, енді болды. Енді бұрын біздің бала кезімізде ысырапшылдықтың өзі қылмыс деп ататын. Енді ол кезде кішкене жоқ жітікте болған болу керек, қоғам кішкене тапшыда болған болу керек, бірақ қазір қоғам дамыды. Десе де қанша дамыса да, қанша несе де қазаққа байлық біткен жоқ менше болды. Біз бірімізбен біріміз өлім арқылы бәсекелескенше, менің ойым айтады, басқа жағынан бәсекелессек. Даму жағында экономиканы шалқыту, қазіргі бизнеспен айналысу, ғылым техникамен айналысу жағынан бәсекелессек, онда мына не деп бармақ шығар едік. Былтырдан бері осы Қабылданың мешіне бір жас имам келді, Құмырзақ деген жігіт. Осы жігіт осы мәселені көп ортаға қойып жүр. Жарайды, ондай болса біз ендігі ортамызға Қаба ауданы Ақши қалашығының мешітінің имамы Құмырзақ Төстікбайұлын ортаға шақырғымыз келіп отыр. Қарсы алыңыздар. Қош келдіңіз аға. Жайғасыңыз. Қазіргі өлім жітім істері
тойға айланып бара жатыр, аспа төк болып бара жатыр деп отыр мына кісі. Келісесіз бе осыған? Келісеміз. Енді қалай қылу керек, енді жүреміз ба өстіп барып? Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Ең әуелі осы жаңа сіз сұрап жатқан осы мәселе жөнінде біз қазір үгіт қылып жатырмыз. Енді үгіт барысында бұл қалай үгіт жарыққа шықты дегенде халықтың қызғын талабы бойынша біздің Қаба аудандық халық үкіметінің әкімі Айдын Жолдасты бұған маңызды нұсқаулар берді. Енді расында осы исрапшылық бар ма халық арасында, жоқ па деген мәселе жөнінде тексеріп зерттедік. Тексеріп зерттеу барысында бұл бір қанша келеңсіз жайттар жарыққа шықты. Осы жердегі өзім бас болып қатынасып жүрген, өліміне қатынасып жүрген бір 3 семьяны мысалға алып, сол 3 семьяға кіріп шықтым. Ал ауқатты деген семья осы өлім шыққаннан бастап 40-ына шейін қайтты дегенде 80 миллион ақша жұмсаған. 80 мың юан. 80 миллион ақша жұмсаған. Өйткені қазіргі жағдайда мына заманда қандай бір зат болсын, қандай нәрсенің барлығы қымбатшылық заман. Ал ортақал деген семьяның өзі 50-60 миллионнан қалыспаған. Ал жаңағы біздің төмен кедей семьяларымыз қайтты дегенде енді осыған жетем деп. Мысалы бір азаматтың әкесі қайсы болды. Болмаса шешесі қайсы болды. Енді ол азамат намыстанып жатыр ғой. Менің де әкем, менің де шешем, мен ешкімнен кем емеспін деп қарыз алып келіп, жаңағы 80 миллиондық, 50-60 миллиондық өлім жетімді жөнелтуді алып барып жатыр. Бұл сол семьяға үлкен ауыртпашылық болып жатыр. Біздің Құран кәрім қасиетті Құран кәрімде Ағраб сүресінің 31-ші аятында былай деген. Жеңдер, ішіңдер, бірақ исрап қылмаңдар деген. Өйткені Аллаху тағала исрап қылғандар жек көреді. Міне Құранда бар. Сондықтан бұл исрапшылық деген нәрсе Құранда болмасын. Өзіміздің қазіргі жағдайымыз болмасын. Патемін өкіметінің саясатында болмасын, барлығына қайшы нәрсе. Алда құрбан айтымыз, яғни 10 айдың 5 күн құрбан айт болды. Осыда келген жамағатпен бетпе-бет жүздесіп, бетпе-бет уәделестік. Осы жаңа жұмысты барлығын сол халыққа айттық. Айтқаннан халық мақұл көріп, негізінен түзіп бересен атқарса. Сіз атқарсаңыз біз қолдайық деген. Сондықтан осының барлығын теңшеп көріп 4 түрлі шараны алып шықтық. Бұның біріншісі, бір адам қайтыс болатын болса, сол қайтыс болған күні біз ол адамды жаңа жуып, шайып, зират басына апарып жерлеп қайтамыз. Жерлеп қайтып келгеннен кейін чыт жаңа бір сол адамдарға табақ тартып күтетін жайтымыз бар. Осыны шектеп отырмыз. Екінші бір шара. Бізде мынандай бір әдет бар. Бір адам қайтыс болса, мысалы сол адам 80-ге келген болса, 70-ге келген болса, 90-ға келген болса, ұзақ жасаған адам болса, осыған бір чыт орамал тартатын бір жолымыз бар. Жасын берсін дейміз. Жасын берсін дейміз. Бірақ бұл біздің қазіргі заман талабына, жүйеден ислам шариғатында мүлде қайшы нәрсе. Былайша айтқанда бидағат дейді. Бидағат деген не? Бидағат дегеніміз дінде жоқ деген сөз. Сіздің тағдырыңызды адам белгілемейді. Орамал түпті де белгілемейді. Ұқтыңыз ба? Ол орамалға, жаңа бір шаршы орамалды алып ап, сіз 100-ге келесіз ба? 100-ге келесіз ба? Жоқ, жаңа табалдықты аттамай өліп кетесіз ба? Оны сіз белгілемейсіз. Орамал белгілемейді. Енді бір жағынан алып қарағанда, қазіргі нарық заман бойынша, күн мәселесі бойынша алып қарағанда, мысалы 5 юандық орамал таратып жатқанда. Болмаса 2-3 юандық орамал таратып жатыр. Бұл арзан дүние. Арзанын жілік татымайды. Бетіңіз сүрсеңіз түк-түк. Болмаса боя-бояп шыға келеді. Енді осыны ерке ешқана ерке жарамайды. Осыны алған адамдар қайтты дегенде, алып шақай сүтіп жатқан азаматтар да бар. Жаназасында 1000 орамал таратты десек, 1000 орамалыңыз жаңа 5 миллион есептесек 5 миллион ақша. Одан да беріксі кеп тұрған болатын болса, сол семья сол 5 миллион ақшаны бір кедейге, бір жесірге, бір жетімге бере салатын болса, сол жаңағы бір істеген жақсылықпен 2 түрлі адам жарылқанады. Бірі сол істеген қолымен берген жаңа тірі адам жарылқанады. Екіншісі, сол мәйіттің жаназасында болғандықтан мәйіт үшін де жарылқанатын бір сауап болады. Үшінші бір
тосып отырған істемесе деп отырған әдіс шарамыз қайсы дегенде, бізде мына батақұр деген жол жосымыз бар. Әйел жұртшылығымыз бір адам қайсы болатын болса, осы жетісіне шейін 1-2 күндік уақытпен бата қылады. Осы көзде осы батақұрға қыруал мал сойып тастайтын жағдайлар бар. Бір табақ етті 5-10 әйелге тартса, осыдан бір 2-3 жапырақ ет жейді, қалғаны қайтады, исрап болып жатыр. Енді 4-ші бір шарамыз 40 қатым, 7 қатым, жылдық қатым деген қатымдарды бұл ұлтқа сіңген бір мұстақап қамал. Біздің қазақ ұлтына сіңген мұстақап қамал. Бұл қазақ болғаннан кейін, қазақ болып тұрса, мәңгі атқарыла беретін бір жосын. Бұған біз көлденең болмақшы емеспіз. Иншалла, қазір атқарып та қойдық. Өйткені осы 10 айдың 16-сы күні бір адам қайсыз болған осы жерде, осы қалашықта сол семьяға барып біз үгіт айтып, идеясына сіңіріп қызмет істедік. Сол семьядан бастап жаңағы 4 түрлі шараны атқардық. Біз сол жаңағы сіздің аспөтек ысырапшылдыққа қарсы істеп жатқан уағыздарыңыздың іске асқан аспағандығын дәлелдеу айғақ ретінде сол жаңағы жуырда ғана қара жамылып отырған семьяның сол отбасынан ортамызға Бизада апамызды шақырған болатынбыз. Қарсы алып қойыңыздар. Амансыз ба? Отырыңыз. Апа, әуелде мынау Пәниден Бақиға аттанып жатқан туыстарыңыздың құрдасы, құран жолдасы иман болсын дегіміз келіп отыр. Енді соңғы істерін қалай ыңғайладыңыздар? Қалай жөнелттіңіздер? Біз енді бұның соңғы істерін біз осы имамның айтуы бойынша мал сойып мынандай ендегі ет тартпадық. Бірақ қалайда ұзақтан келген адамдарға оған өзі шайымызды құйып, осындай құрметтеп қойдық. Және біз шытта таратпадық. Өзіміз енді оны халыққа да үгіттедік. Халық ренжіген жоқ па? Аш барып аш қайттық қой, бұнысын естіген жоқ па? Оны да айттық. Енді сендер ғой біз мал сойсақ жоқ, әлде риза болды ма? Риза болды. Ел риза болды ма? Ел риза болды. Дұрыс екен деді. Дұрыс екен деп қолдады. Қайтыс болған неменеңіз еді сіздің? Менің енді қайным еді. Қайныңыз, иә? Қайным. Бала шағасы бар, сіздер барсыздар, туыс туғаны бар. Оларда енді ол тай сойса да шамасы келеді. Иә. Бірақ та енді осы бір ысырапшылдыққа қарсы тұруды өзіміздің заңымызда өттеп жатыр. Мына имамымыз да өте жақсы нәрселерді ортаға қойып жатыр. Сондықтан өз идеямыздан сәйкестік, идеямыздан өте жақсы өтті. Халықтарымызға мұсылмандар осы бойынша салып барса, ысырапшылдыққа жақсы қарсы тұрам екен деп өте қолдадық біз. Діннен алшақтамаған, саясатқа сәйкескен, аспөтек болмаған жағдайды өткіздіңіздер, иә? Сол кездегі жаназа шығарылған, жетін әзірлерін өтеген молалар не алды? Бұрынғыдай ат мінді ма, олар не қылды? Енді біз әлі қырқын бергенбіз жоқпыз. Енді олар енді ондай нәрселерді... Оны да шанақтығы өткіздіңіздер ме? Оны да шанақтығы өткіздік. Мәселен, енді жетісінде бір аз мал сойдық та, оны сол тараттық, онда да сол келген жұртшылық өте риза болды. Айты өз біздің алдымызда мынау дұрыс екен деп, біз сол имамның айтқанын өзі атқардық өзі. Өте жақсы екен деп бір жағынан қолдадық өзі. Осы алынып жүріліп жатқан шаралар, өлім жітуін жөнелту жоралғылары саясатпен қаншалықты ұштасып жатыр деген оймен, біз бүгін ортамызға Қаба аудандық партия мектебінің лекторы, орынбасар мектеп бастығы Қуат Нүкейұлын шақырып отырмыз. Қарсы алыңыздар. Қош келдіңіз, аға. Осы жолғы жүріліп отырған қазіргі өлім жітімнің аспа-төгін тежеп жүріліп отырған діндік шаралар саясатпен қаншалықты қатысы бар ысырапшылдыққа қарсы тұру жайында? Бұл енді мына өлім жітімдегі ысырапшылдықты тежеу мәселесі бұл төтенше дұрыс саясатқа үйлеседі. Өздеріңіз білесіздер, мына халық біледі. Партиямыздың 18-ші құрылтайынан кейін 8 түрлі белгіленген шығарды орталық комитет. Үнемі жыл қоғам құру үшін. Ал автономиялы райондық партия комитеті 12 түрлі белгіленген шығарды. Үнемі жыл қоғам құру үшін. Қазір біздің ішінер адамдарымызда неге мына ішкі бағамен сататын магазиндер бар ғой базарда. Осымен алдымен тоқтамдасып қойды екен. Мен сені мынандай нәрседе өйткені оның қолында барлық адамның қолында қаржы тұрған жоқ қазір. Бір бөлім адамдардың қолы қысқалау. Енді қысқалары қайтеді қолы қысқалау адамдар. Жаңағы адамдармен тең дәрежеде халыққа өзінің бейнесін көрсету үшін осындай міне қарызға болатын жағдай бар. Ауылымызда бір адам қайтыпса соның мына жаназасына барамыз. Жетісіне барамыз.
анау 40-ына барамыз. Жылдығын қашан болады екен сұрастырып отырамыз. Дәл осы кезде өндірісін қауырт кезі, ана егінді суаратын кез, шөптейтін, дәрідейтін шақ. Оны қайырып қойып, ұят болады, ана өлімге бару керек. Бармау керек па сізше? Менше бару керек, бірақ оған бір рет барсаң күнде барудың қажеті жоқ. 70-і 40-і жылдығына барудың оншалықты қажеті жоқ. Бір рет барып ортақтас қайғы қасіретке. Осы тілегіңді білдір, жақсы сөзіңді айт, онан кейін өндірісін жүргізу керек. Өндірістің жүргізудің өзі жарасымды қоғам құрудың бір шарты, халық шарт қазақша айтқанда. Мына сіздер ысырапшылдыққа қарсы тұрып, өлім жітімді жөнімен, жайымен, мәнермен жөнеліп жатыр екен. Апамыз келіп отыр, ұлы кісі айтып отыр, имам уағызын сөйлеп отыр екен міне. Қарт пенсионерлар да куә болып отыр. Бұған не дейсіз? Бұл енді мына үнемшілдікті алып бару, ысырапшылық, тежеу ысырапшылдық, бұл төтенше дұрыс, саясатқа үйлеседі. Өйткені біздің қоғамымыздың өзі үнемшілдікті дәріптеп отыр. Бәрін тежеу керек, қысқарту керек деп отырмыз, е? Тойларда батада қысқа сөйленетін болды. Батаны да аз беру керек болды. Сондай өлімде де жаңа Құранды қысқартып түсіру керек, уақыттан үнемдейік деп алғанымыз жоқпыз ба? Бұрынғы өлім жітім мен қазіргі өлім жітімнің парқы бар ма жоқ па? Дәстүрлі діни өлім жітімнен ауытқып алғанымыз жоқпыз ба? Қазіргі парқы қандай? Айтыңыздаршы. Осы мен бір қазақтың бір мақалын айта кетейінші осы жерде. Қазақ өзі тарихтан экономдап, ықшамдап істеген жақсы көретін халық қой. Мұндай бір сөз бар, осы қазақ халқы осы мақалды ұмытпаса деп ойлаймын мен. Тарта жесең тай қалады, қорқа жесең қой қалады дейді. Ақша тиыннан құралады, ешқандай уақытта бұрынғы салт сана, қазіргі салт сана деген уақытта азып кеттік емес. Қайта біз сол бұрынғы салт санамызды, бұрынғы жақсы дәстүрімізді қалпына келтіре алмай жүрміз. Адасып жүрміз осыдан. Адасып жүрміз. Парқы қазір барынша асып бар. Зираттар қалай тұрғызылып жатыр? Мысалға айтыңызшы қазір. Ой, зират дегенде өзі айтамыз ғой, қазақ халқы қарап отырсаң өзі қала салуға емес, мола салуға бейім болып баратыр. Көрмейсің бе қазір салынған зираттар қандай әсем? Қанша дүзім оянға зират салып жатыр. Кейбір күлкілі істер де бар. Зиратым күмбезін тұрғызып, алдына бай лапас жасап, оның үстіне бір үстел қойып қояды, жасап кетіпті. Оның әкеліп сол жерге шай іше ме? Жоқ, бас құттан көргені ме? Мұны күлкілі емес пе мынау? Келісесіздер ғой, дұрыс па? Бұл негізі осы әмелет қазір бар. Әсіресе мына қарт кәдір, Қабдолла жолдастың мына, мәйттің мына қамыр мәселесі жөніндегі зират жию мәселесі бәсекесі ерекше осы қоғамға жалпыласып бара жатқан ысырапшылдықтың ең үлкен қайнары болып отыр енді. Бәсекемен бары да жоғы да осыған ұмтылып жатыр. Сондықтан біз ана жоғарыда айтқан жолдастардың пікіріне қосыламыз, шындықты айтып отыр, нақ өмір әмелеті бұл. Зират мәселесі, зират әдеттегі сол адамның басқа хайуандардан, басқа аң құстардан сол жерге жаңағындай тезегін тастап кету, одан кейін оны жаңа таптап кету жағы болса, енді бір жағы сол адамға зират тұрғызып, мынау бәләмбайдың баласы дейтін белгі. Тек осы керек. Әуелі кейбір өте келеңсіз жайт бар. Біз зиратқа рәсім шаптап қоятын жайтқа келдік қазір. Бұл ислам дінінде жоқ нәрсе. Зираттың өлшемі әдетте мына түйенің шөккен бойындай дейді. Кейбір салт емес, салтқа жат нәрселерді менше ақырындап қысқартсақ, халық тәртіпке түссе, біз елге де мазақ болмаймыз. Еліміз елмен бірге, өркениетті ұлттармен бірге теңестіріп дамиды ғой деп ойлай беремін мен. Қашан біз кері кете береміз? Бүгінгі әңгімеміздің соңғы түйіні көріп отырған көрермен өздеріңізде болмақ. Біздікі тек оймақтай ой сала алса ғана болғаны. Сәбилердің ұйқысы тыныш, қарттарымыз мәңгілікке аман болсын, өлім болмасын деп тілейік ағайын. Үнемі тойда жүздесейік. Келесі көріскенше сау, сәлемет болыңыздар.